Маржансыз ба? Мен Маржан. Өзіміз бастай бермейміз ба? Үйде алтын, ақша, бағалы заттар бар ма? Айтқың келмейді, ә? Қайталап сұрайым. Үйде ақша, алтын, бағалы заттар бар ма? Айтқысы келмейді. Қазір мен саған айтқызам. Мынау не екен? Бұл еді. А? Бұл қазір саған айтқызатын зат. Сен бізді ойлап отырған шығарсың жай адамдарды. Жоқ, жай адамдар емес біз. Біз білеміз, қазір сені сөйлетеміз. Жоқ, жоқ дейсің. Кубок, алтын, бірінші орын деген бар емес пе? Болды ғой енді. Қара, алтын. Ту, темір ма өз? Әрине, оның үстіне сен мұғалімсің. Жаның барда айтеймін, алтындарың қайда, ақшаларың қайда? Әлденді. Айтеймін. Жауап беру қиын е сұраққа. Біреуді өкіртіп тұрып сұрақ қойғанда бәле дейсің. Ал енді менің сұрағыма келгенде жауап бермейсің. Айтқане, қайда? Ақшаларың қайда? Айтеймін, сен үндеме. Отыр, үніңді шығарма. Атып тастаймын қазір. Атамайды деп ойлап тұрған шығарсың. Атып тастаймын, айтқане. Отырған жеріңде атып тастаймын. Е, сен менің есімімді атап қойдың ғой? Атаған жоқпын. Жаңа Асылхан, үніңді өшір дедің ғой? Атаған жоқпын деймін. Мен жаңа үніңді өшірмен десем жақсы ма? Бәрекен, мұны басын шешіп тастап. Ал міне, мен де шешіп тастаймын. Сен істеген ғой. Барсайш, мен емес, өзің бар. Апа, кешіріңіз. Біз сізді тонауға келген жоқпыз. Бір екі күн үйіңізді ұстаймыз да жібере саламыз. Болды. Айғайламауға уәде бересіз ғой. Е? Апай, айғайламауға уәде бердіңіз ғой. Оспанов, сен мұныңды қалай түсінуге болады? Апай, мен емес, анау. Оңбаған, сен бірінші сабағыңды дұрыстап ал. Қара мұны, сен бұл қылықтарың үшін не істейтініңді білесіңдер ме? Қазақстанның қандай? Апай, кешіріңіз. Апай, түсініңізші. Апай, біз сізді қинамаймыз. Тек қана бір екі үшін ғана ұстаймыз да жібереміз. Майра, Майраны алып қашсақ болды апай. Сосын жібере саламыз. Жер сатқан кетесіңдер, оңбағандар. Қазақстан Республикасының заңы бойынша адам баласының бас бостандығын айырған үшін 6 жылдан 10 жылға дейін сотталатынды білесіңдер ма? Апай, түсінесің. Жаба аузыңды оңбаған. Шешчез, шеш дедім ғой. Босат дедім ғой. Мәдиев. Апай, кешіріңіз. Ей, қалайсыңдар? Жақсыңдар ма? Біз сізді келмей ма деп уайымдадық. Неге уайымдап отырсың? Маржан апайды қарауылдап отырсың. Уайымдап. Жаңыл ұйықтап қалды. Мынаны жатсы мынау ғой. Уайымдап отырғанға ұқсамайсың. Тұр. Тұр ой. Тұр. Сәлеметсіз бе? Тұр, тұр, тұр. Ыстық қой үйлеріңізші. Ана ашсаңдаршы терезені біреуін. Маржан, түсінемін енді. Мені көргеніңізге таңғалып отырғаныңызды түсінемін. Енді сіз мені қарақшы деп ойламаңыз. Осының барлығы сырым мен Майра үшін. Не? Түсінбедім. А, жақсы, аузыңызды ашам, бірақ айғайламаңыз, е? Сөзімді аяғына дейін тыңдауға уәде берсеңіз, аузыңызды ашам. Жақсы?
Кешіріңіз. Қолыңызбен істеген істі енді мойныңызбен көтеретін боласыз. Нені айтып тұрсыз? Нені? Түрмен айтып тұрмын мен. Әрине, егер де сіз мені өлтіріп, өзенге ағызып жібермесеңіз. Не айтып тұрсыз, а? Не айтып тұрсыз? Астафирала, ондай бізде ой жоқ, бір грам ой жоқ. Сырым мен Майра үшін істеп жатырмын осының барлығын. Түсінесіз бе? Түсінбеймін. Осы уақытқа дейін талай жастың сүйіп қосылғанын көрдім, бірақ мынандай сұмдықты. Әттең менің қолым бос емес айтпесе бар ғой. Мына бетіңізден шарт еткізер. Бір екі күн шыдаңызшы болды. Бір екі күн шыдаңызшы. Жұмыстың барлығы бітет болды. Бір минут кешіріңізші. Мені кешіріңіз. Кешіріңіз, бір минут. Кішкене тұрсыз, мен телефон қоңырау салып. Алло? Алло? Ләззат Кешарық. Бұл Роза ғой. Саламатсыз ба, Роза апай? Кешірек звондағаныма кешірім сұраймын. Ләззат, ертең не істер едің? Түү, үйде отыра бересің ба? Үйде отырсаң отырып қаласың. Өз де үйде отырып қалғыз ғой. Алло, Ләззат? Ертең сағат 9-да кездесеміз. А, неге? Екеуміз ертең бір жерге қыдырып қайтсақ қарсы емессің ба? Жоқ, қарсы емеспін, Роза апай. А қайда? Кездескеннен бәрін айтам. Болды, болды, құпия. Жақсы, ертең сағат 9-да күтем. Аха, жақсы, рахмет, сау болыңыз. Так, болды. Бар, менің ұйқым келді. Бар. Не істейсің, айтсай жинді. Бар дейім, ұйықта. Ертең білесің, қазір жезден келді. Ертең болса қойтесіз. Болды. Керемет, адам ұрлайсыз, тұтқынға ұстайсыз, әйел боп сөйлесесіз. Тағы да мен білмейтін қандай өнеріңіз бар өзі. Маржан, бір екі күн маған көмектесіңізші, болды. Маған тек осы көмегіңіз осы, отырсаңыз болды. Көмектесіңіз? Сіз өзіңіз қылмыскер болғаныңызбен қоймай, мен де қылмыскер етпекшісіз бе? Ол ісіңіз іске аса қоймас. Мен сізді білесіз бе? Соттатып, соттың табалдырығын тозғанша. Су, тамағын беріп тұрыңдар. Жақсы ма? Тұрай. Маржан, мен келем, сау болыңыз. Әй, жігіттер! Асылхан! Жанат, қайдасыңдар? Қадырбек аға, біз мұндамыз. Әй, Маржан қайда? Сәлеметсіз бе, біз мұндамыз.